Kurban ayt jalpı özge dindirde, aldıngı dindirdin barşasında bolgan. Yani biz İslam dinimiz bastau alıwı İbrahim paygambardın öz oğlu İsmail'i kurbandıkka şalıwınan bastaladı. Sodan bastap beri qaray sünnet bolup bekitiledi bizge. İbrahim paygambar bir günü özünün oğlun, jalğız oğlun Allah Taaladan tilep alğan jalğız oğlu endi ayağımen jürüp janına yer birge yer jürgen waqtında kol qaps bola bastagan waqtında tüsünde sol balasın kurbandıkka şalıp jatqandığın köredi. Süйтип бул не болду экен деп күмәнданат. Шайтаннан болган түс ба? Жок, Алладан вахий ма бул не нәрсе деп. Күмәндангандык үчүн сол күндө яумышак дейт, күмәнди күн деп аталган. Экинчи күнү тагы да түс көрүп, Арафа дейт, яны накты билди дейт сол Алладан вахий экендигин. Сонун үчүн экинчи күнү Арафа күн дейт. Үчүнчү күн тагы да көргөн кезинде бауздауга алып баргандыгы. Сол алып баргандыгын яумун нахр дейт, яны курбан айт күнү. Яны курбандык шалынатын күн деп аталгандыгынан осы 3 күн бизге солай деп бекитилген эди. Пайгамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда осы сүннетті ұстанып жүрген еді. Енді Ибрахим пайғамбардың қиссасы баршамызға белгілі. Өзінің баласын құрбандыққа шалуға алып барып, пышағын қайраған уақытында Алла Тағала оған көктен бір қошқар түсіріп, адамды емес, құрбандыққа қошқар шалу керек екендігі әмір етілген еді. Осылайша малды құрбан ету біздерге баршамызға сүннет болып бекітілген еді.